Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Сіздердің назарларыңызға информатика пәнінен 3D модельдеу атты сабағымды ұсынғым келеді. Бүгінгі сабақтың мақсаты 3D модельдеу түсінігін қалыптастыру, 3D модельдеу қалай пайдаланылады, модельдеуде қандай бағдарламалар қолданылатынын түсіндіру. 3 қатпарлы, яғни 3D анимация және модельдеу соңғы жылдары тез қарқынмен дамып, кен ауқымды қолданысқа түсті. Бұл сөзсіз өнердің жаңа саласы кино, мультипликация, рекламалық роликтер дайындау, ойын жасау және түрлі презентациялар жасаудан бастап, сәулет өнері мен инженерияда және көптеген тағы басқа салаларда қолданылады. 3D модельдеу және оны анимациялау негізінде аса күрделі заттарды қарапайым нүктелер не фигуралар көмегімен кеңістікте құрастыру принципі жатыр. 3D модельдеу бағдарламасы 3 өлшемді сандық эффектілерді шығарады. Және модельдеудің нәтижелерін көрген фильмдерде, анимацияларда, және осы ойындарға емес, осы әлемдегі тіршілік иелері мен құрылымдарымен толықтырылған бейне ойындары жатады. 3D модельдеу бұл стимуляцияланған 3D кеңістіктегі полигондарды, шеттерін және шындарын манипуляциялау арқылы кез келген беттің немесе объектінің 3D көрінісін жасау үдерісі. 3D модельдеуді арнайы 3D өндіріс бағдарламалық жасақтамамен қол жеткізуге болады. Ол суретшіге полигональды беттерді жасайды және деформациялайды, немесе нысандарды сандық түрде көрсету үшін пайдалануы мүмкін деректер нүктелерінің жиынтығына нақты объектілерді сканерлеу арқылы қол жеткізуге болады. 3D модельдеу қалай пайдаланылады? 3D модельдеу инженерлік сәулет, ойын-сауық, кино, арнайы әсерлер, ойындарды дамыту және коммерциялық жарнаманы қоса алғанда кең ауқымдарда қолданылады. 3D технологиясының танымал үлгісі оның негізгі кинофильмдерде пайдалану болып табылады. Тек «Аватар» фильміндегі режиссер Джеймс Кэмеронның 2009 жылғы кинотеатры туралы ойланыңыздаршы. Фильм үш өлшемді индустрияны, 3D модельдеу тұжырымдамаларының көпшілігін пайдаланып, кинотеатр «Пандораны» жасау үшін қолдануға көмектесті. 3D модельдеу бағдарламалары. 3D модельдеу бағдарламалары кейіпкерлердің немесе нысандардың негізгі 3D модельдерін жасауға мүмкіндік береді. Толық сипаттамалары бағдарламалар сізге өзіңіздің конструкцияларыңызды шынайы мәліметтермен жасақтауға қажетті құралдарды ұсынады. Нарықта көптеген 3D модельдеу бағдарламалары бар. Ең жоғары рейтингі арасында келесі бағдарламалар. AutoCAD. AutoCAD 3D танымал болғанға дейін 3D-ға айналды. Бұл кәсіби коммерциялық бағдарламалық жасақтама. 1982 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Және көптеген дизайнерлердің алтын стандарты болып саналады. Ол Windows және Mac операциялық желілеріне қол жетімді. Келесі бағдарлама Autodesk 3DS Max. Autodesk 3DS Max бейне ойын жасаушылармен және көрнекі әсерлермен танымал. Бағдарламалық жасақтама анимация мен машинаны жасауды қолдана алады, бірақ бұл мүмкіндіктер шеберлікке арналған кеңейтілген оқытуды қажет етеді. 3DS Max Windows-пен жұмыс істейді. Келесі бағдарлама SketchUp. SketchUp бұл 3D модельдеуде тәжірибесі бар дизайнерлерге арналған 3D бағдарламасы. SketchUp архитектуралық құрылымдарда мамандандырылған және жиі архитектураны, интерьер дизайнын, қала құрылысын жоспарлауды, инженерлік құрылысты және құрылысты визуализациялау үшін қолданылады. Windows және Mac операциялық жүйелері үшін қол жетімді. Келесі Blender бағдарламасы. Blender анимациялық фильмдер, көрнекі эффекттер, өнер, интерактивті қолданбалар және бейне ойындар жасау үшін қолайлы ашық 3D модельдік бағдарламалық жасақтама. Ол Windows, Mac және Linux операциялық жүйелерінде жұмыс істейді. Енді сол бағдарламаларда жұмыс қалай жүретінін қарастырайық. Ол жұмысты мынадай бөліктерге бөлуге болады. Біріншісі – моделинг.
Бұл ең алғашқы этап және де ең негізгі болып саналады. Себебі мұнда бүкіл фигуралар детализация жасалынады. Қоршаған орта, жер бедері, кейіпкерлер болса, солардың бейнесі барлығы осында жасалады. Бұл этапта дайын болған фигуралар үш қатпарлы модель деп аталады. Бұл модельдің әлі түсі жасайдын қимылдары жоқ. Барлық нәрселер сұр ақшыл түсте. Модельдерді жасау үшін бізге 3D бағдарламалар, кез келген фигураны бір-біріне қосу, кесу, деформация жасаусында ең ауқымды мүмкіндіктер береді. Оларды қолданып, модель жасау тек жасаушының таланты мен тәжірибесіне және әрине оның қиялына тәуелді. Келесі ол текстуринг. Бұл этапта 3D модельдер нормалдар картасына бөлініп, яғни барлық модельдің фигуралары жазықталып, керекті түстерге боялады. Бұл процесті мынадай көзге елестетсе болады. Кез келген фигураны беткі бөлігін, яғни мысалы терісін сылып алып, оны жайып, керекті түске бояп, қайтадан фигураның бетіне жабыстыру сынды. Бұл этаптан өткен соң объектілерге реалистикалық түр енеді. Яғни олардың сыртқы көрінісі шын өмірдегі түріне қатты ұқсайды. Келесі этап ол бізде риггинг. Бұл процесті былай сипаттаса болады. Қимылдайтын фигуралардың сүйектерін жасау, яғни бұл этапта барлық қимылдайтын фигураларға сүйектер енгізіледі. Бұл сүйектер фигураны қимылға келтіру үшін керек, яғни модельдің әрбір бөлігін белгілі бір сүйекке бағынышты етіп қойып, сол сүйекті қимылдатқанда сол сүйекке бағынышты бөлік қимылға келеді. Келесі этап ол бізде анимациялау. Бұл этапта барлық дайын модельдер қимылға келтіріліп, анимация жасалады. Жоғарыдағы риггинге жасаған сүйектеріміз осында кеңінен қолданылады. Келесі этап рендеринг. Бұл этапты екі түрге бөлуге болады. Біріншісі сурет рендерлеу, екіншісі видео рендерлеу. Сурет рендерлеу бұл модельдерді текстуралап болған соң оны белгілі бір ракурстан, бір камерадан суретке түсіру. Және де келесі этапымыз ол видео рендерлеуде модельдерді бірнеше яудан да көп камералар көмегімен түрлі ракурстан қимылдап жатқан кезінде бейне түсірілім жасау. Бұл соңғы этап компьютерге аса үлкен ауырлықтар түсіреді, сондықтан ең ұзақ болып есептеледі. Егер рендеринг суперкомпьютерлерде орындалмаса, бұл процесс ондаған жылдарға, тіпті ғасырларға да созылуы мүмкін. Мысалға, Шрек 3 мультфильмінің рендерингі 20 миллион сағатты алған. Ескеретін жайт, мұнда 1000 Linux-те істейтін дербес компьютерлер және 3000 Linux-тегі серверлер күші қолданылған. 3D редактор бұл үш өлшемді модельдеу, анимациялау және визуализациялауға арналған программалық орта. Үш өлшемді бейнелерді модельдеу үшін бірнеше қадамдарды орындай білу қажет. Енді қорытындылап алсақ, келесі қадамдар, яғни модельдеу, үш өлшемді объектіні құру, келесі бояу, модельге суреттердегі текстураларды қою, материалдың қасиеттерін ретке келтіру. Келесі жарықтандыру, жарық көздерін орнату және баптау. Түсіру, яғни сахнада түсіру нүктесін таңдау. Және де рендеринг, шынайы бейнесін құру. Ал енді студенттер, үйде істейтін жұмыстарыңыз. Бірінші сұрақ, 3D модельдеу дегеніміз не? Осындай сұраққа жауап бересіздер. Екінші сұрақ, анимация дегеніміз не? Үшінші сұрақ, қандай 3D графикамен жұмыс жасайтын бағдарламаларды білесіздер? Және де соңғы сұрақ, 3D графикамен жұмыс жасайтын бағдарламалардың жұмысын неше бөлікке бөліп қарастыруға болады? Назарларыңызға көп рахмет!